Тамақ аналардан сұраймын. Дубль номер 4. Мынау жігіттер мынау картошка. Тәш картошка болайын деп отыр, Алла қаласа. Несі? Мына поджаркасы. Үстіне салып жіберді. Поджаркасын салып жібереміз қазір үстіне, Алла қаласа. Как положено бәрі. Құдайға шүкір. Бұндай күнге жеткендер де бар, жетпегендер де бар. Мынау. Қазір жаман жақсы, Аллаға шүкір. Қаяққа барып балға олайым десең де жүре бересің анда мында. Баяғыда көрші ауылға жете алмай пойызбен баратын едік. Жете алып пойызға проводникпен айқайласып. Құдайға шүкір қазір балаға адам 300 километр болса да кете бересің. Соған қарағанда жағдайымыз жақсы, Аллаға шүкір. Мынау өзіміздің жігіттер. Ешкім ешқайға кеткен жоқ. Ешкім талдың арасына кеткен жоқ. Осы адамдардан басқа артық адам жоқ. Мана шамалы қалжыңдап айтып жіберіп едік. Сеніп қалған шығарсыңдар. Дой затасы ондай дәмес. Талдың арасында, судың астында, мұз астында балықтар бар, болса болды. Таңға жақын русалкілер шығып қалса, басқа ешкім жоқ. Давай, кездескенше әлі 5-6 дубль түсіреміз, Алла қаласа. Не болады, флажок? Флажок көрсету болады. Ары қарай, одан ары қарай енді браконьерство болады, оны түсіреміз ба, түсірмейміз ба. Браконьерство жоқ бізде.